Елде 196 мың адам құрылыс және жөндеу жұмыстарының арқасында екі қолға бір күрек тапқан. Жол картасы жұмыссыздықтың өсуіне жол бермеді. Бүгінгі таңда жол картасы аясында 6600 жоба жүзеге асып жатыр. Оның ішінде жұмыссыздықпен қамту орталықтары бойынша 110 мың азамат жұмысқа орналасты. 43 мың астамы жастар. Жол картасын іске асыру барысында жаңа әлеуметтік коммуналдық нысандар мен жолдар пайдалануға беріледі. Осының арқасында 15 мыңға жуық жаңа тұрақты жұмыс орындары құралады. Жол картасы жаңартылған соң адамдар тұрақты жұмысқа орналаса алады. Үкімет бұл бағдарламаны келесі жылы да жалғастыруды көздеп отыр. Еңбек министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен және әкімдіктермен бірлесіп осы жылдың соңына дейін жұмыспен қамтудың жол картасын жаңартып 2021 жылы тұрақты жұмыс орындарын құруы тиіс.